Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekat. Hürmetli köpçülük kavim, kadirli cemaat. Bugün Nisa suresinin 31. ayetine toxtalamız inşallah. Estağfirullah. İn tectenibu kebâira mâ tunhavna anhu nukaffir ankum seyyiâtikum ve nudhilkum mudhalan kerîmâ. Eğer sendir tıyım salınan nerselerden ülkenin saktansanlar, sendirdin jamandıklarında, кейбір риуаяттарда кіші күнәларыңды жасырып өздеріңді құрметті орынға кіргіземіз дейді. Яғни сендерді абыройлы және ғызметі мол жұмаққа жібереміз. Сол жерде көз көріп, құлақ естімеген және ешбір адамның қиялына келмеген жақсылықтар бар дейді. Мұнда айтылып жатқан құрметті жамағат, үлкен күнәлар Құран-Кәрімде келтірілген, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде келтірілген үлкен күнәлар бар. Соның көпшілік Hadis rivayetlerinde kelgen 7 ülken günah var. Solara toxtalıp ötsek. Birincisi Allah'a serik kosu. Ekincisi sihir jasau. Kazakta aytadı o dualau deydi. Şunda da ol bar nerse. Kur'an-Kerimde Harut ve Marut degen periştelerden sihirde adam zatın üyrengendigi aytıladı. Erte zamanda. Üçüncüsü adam öltürü. Nahaktan nahak. Törtüncüsü jetimnin mal mülkün jeu. Besincisi zina jasau. Altıncısı soğus maydan tasap kaşık etu. Jetincisi namısı ayelderge zina jasadın dep jala jabu. Jene basqa hadislerde künanın ülkenderi köp. Basqa bir rivayetlerde kezdeset. Mısalı atanağa karşı gelu, kumar oyunları, arak ışu, fitne jasau siyaqtı künalardın nesin kebir qalımdar 70-ге дейін жеткізген ғалымдар болған. Хадистерден шығарады. Сол үшін құрметті жамағат, бұл жерде аят айтылып жатқан нәрсе, үлкен күнәларды адам бас тартатын болса, соны істеуден қашатын болса, өзін сақтанатын болса, Алла Тағала біздің жасаған кіші күнәларды, кейбір жамандықтарымызды, кейбір жаман мінез-құлықтарымызды Алла Тағаланы жасыратын, кешіретіндігі және оның орнына сауап жазылатындығы айтылады. Сол үшін осы үлкен 7 күнәға тоқталған ғалымдардың шынында да қарап тұрсаңыз, мына елді, отанды қорғау ата-бабаларымыз, батыр ата-бабаларымыз, шейіт болған ата-бабаларымыз. Сол Алла жолында, елдің қамында, елді, жерді, отанын қорғап, мынау көкіректерін отқа төсеген. Халид ибн Валид сахабаны айтады. Төсекте қайтыс болған Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям таңдаулы атты әскерінің бас қолбасшысы болған. Ол кісі соғысқа кірген кезде ешқашан жеңілмеген. Жеңілмеген соншалық ол кісіні мақтай береді екен елдер. Сол мақтап-мақтап ол кісіні Алладан да жоғары деңгейге шығарып, адамдар күпірлік жасап қоймасын деп Хазрет Омар алып, қайтадан қарапайым әскер қатарына түсіреді екен. Ол кісі қайтадан көтеріледі екен. Сонда сол кісі төсекте қайтыс болған, жылап тұрып. Мен неге соғыс майданында көкірегімді отқа төсеп, Алланың жолында соғыс майданында неге шейіт болмадым деп. Бірақ нәсіп төсекте қайтыс болған. Сол үшін батыр бабаларымыз осындай сахабалардан, пайғамбарымыздың сахабаларынан үлгі алып, соғыстан ешқашан мына қашпаған. Сол үлкен күнәлардың бірі мынау ел соғыс майданында арқаны соғысқа беріп, жауға беріп қашу. Құдай сақтасын. Сол кісі шейіт болып, төсекте қайтыс болғаннан кейін жуады ғой. Сонда ол кісінің мынау ал жағынан 70 жерден найзаның, қылыштың жаңағы жараланған ізі қалған, бірақ арқасынан бірде бір тыртық дейді ғой қалмаған. Неге? Өйткені арқасын жауға ешқашан бермеген екен ол кісі. Міне осындай батыр бабаларымыз бар. Өзіміздің де қазақ дархан даласынан мысал келтіре берсеңіз көп. Қабанбай, Бөгенбай, Наурызбайлар айта берсеңіз, ағыбайлар жетіп жатыр. Өзіміздің заманымызда кешегі батыр бабалар, Бауыржан Момышұлыларын айта берсеңіз міне жеткілікті тауса алмайсыз олардың өмір баян. Сол үшін әрқашан Алладан мұсылман баласы қорқу керек. Үлкен күнә жасады, күнәлер жасаудан Алла Тағаладан қорқу керек. Сонда біздің кіші күнәлерімізді, жаманшылықтарымызды Алла Тағала жасырып, кешіріп, мәртебемізді өсіреді екен. Қабыл болсын. Уахиру дағуана әл хамдулиллахи раббиль аламин.